Үйге қол жетпей жүрген жандарға жақсы жаңалық. Мемлекет 9-20-25 деген жаңа бағдарлама жасақтап жатқан көрінеді. Баяғы 7-20-25 сияқты, бірақ жылдық пайызы 9, бастапқы жарна 20%-ті, ең ұзақ несиелеу мерзімі 25 жыл ма, сондай. Еш жерде айтылмаған ешкім білмейтін тың ақпаратты Егов куәгері біліп келді. Ендеше Гүлназия, кеш жарық, айнаға эксклюзив дайындап келдіңіз бе? Кеш жарық алым. Баспана мәселесі қазіргі таңда өзекті. Я тағы бір жаңа ипотекалық бағдарлама ашу жоспарда бар екен. Бұл сұраққа бірінші басшылардың өзінен жауап алдым. Сонымен қатар пәтерақы субсидиясы мен алтын алқа мәселесіне тоқталамын. Арнадан алыстамаңыздар. Өнеркәсіп және құрылыс министрлігі 11 мыңнан астам адамды тұрғын үй кезегінен шығарған мәлімдеді. Өткені бұл азаматтар заң талаптарына сай емес болып шықты. Салаға жауапты министр Қанат Шарлапаевтың сөзінше, бұған дейін айтылған 200 мыңнан астам адамды баспана кезегінен бірден алып тастамайды. Әр азаматтың құжаты заңға сәйкес сүзгіден өткізіледі. Мемлекет тарапынан берілетін жалдамалы пәтерлерге қатысты да түзетулер енгізіліп жатыр. Қысқасы, алдағы уақытта жалдамалы пәтерлерді жеке меншікке сатып алуға рұқсат беріледі. Ол үшін арнайы шарттар бекітіледі, деді министр. 17 сентября Министерство промышленности и строительства. Расында 17 қыркүйек күні үкіметте жаңа құжатты таныстырдық. Белгілісі 5 жыл деп отырмыз. Яғни жалдамалы пәтерде 5 жыл тұрған адам оны сатып алу құқығына ие болады. Бұл пәтердің бағасы әзірге белгісіз. Дегенмен жалдамалы пәтерді нарықтық бағамен емес, баланстық бағамен сатып алуға қатысты келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Сонда адамдарға жеңілдеу болады. Жалдамалы пәтер демекші, елордада жалға берілетін тұрғын үй бағдарламасы бойынша құжат қабылдау басталды. Оған тек жұмыс істейтін жасы 35-ке дейінгі азаматтар қатыса алады. Шартымен төменде көрсетілген сайтта танысаласыздар. Жастарға арналған пәтердің ай сайынғы жалдау ақысы 5000 теңгеден 15000 теңгеге дейін. Құжатты қабылдаудың соңғы күні 6 қараша. Редакциямызға келген ең маңызды деген сұрақтарға тоқталайын. Қыркүйектен бері көп көрермен жалдамалы пәтерақы субсидиясының төлемі жүргізілмей жатқанын жазған. Тіпті WhatsApp желісінде кей өңірде мемлекеттің бұл көмегі тоқтатылатыны жайлы ақпарат тарапты. Осы ретте бір-екі сұрақты оқып кетейін. Гүлназия Жалғасқызы, бізге қараша айында да түспейді дейді. Бұл рас па? Мәселен, анық-қанығын отбасы банктің басшысынан сұрадық. Ләззат Ибрагимованың маған берген сұхбатын тыңдайық. Субсидия тоқталмайды, ол мемлекеттік бағдарлама үлкен. Қазір республика бюджет комиссия өтті. Осы 2023 жылға, 2 айға 2 миллиард теңге бөлінді. Біз қазір құжатты қол қойып жатырмыз. Мен Астанаға келдім, ертен министерствоға барам. Соны 1-2-3 күн арасында сол сұрақ шешіледі деп ойлаймын. 3 ай бойы алмай жатқандарға түседі ма, қайтып ақысы? Иә, қайтадан түседі, иә. Банк басшысының жауабы осы дегенмен отбасы банктен тағы да нақтыладық. Қазіргі таңда жалға берілетін тұрғын үй субсидияларын бағдарламасын тоқтату бойынша министрліктерден нұсқаулықтар жоқ. Субсидия төлемдерінің кешігуінің бірінші кезекте мемлекеттік бюджеттен бөлінетін қаражаттарға байланысты. Егер де ақша уақытында отбасы банкке түсетін болса, субсидиялар уақытында төленеді. Болашақта республикалық және жергілікті бюджет қаражаты түскен кезде жалға алушы төленген соманың жалғаушының төлінген толық суммасы өтелетін болады. Субсидия мәселесі түсінікті деп ойлаймын. Енді қуанышты жаңалықпен бөлсейін. Отбасы банк басшысы Ләззат Ибрагимова тек айна бағдарламасының көрермені үшін маңызды ақпаратпен бөлісті. Жақында жеңілдетілген жаңа ипотекалық бағдарлама іске қосылады. Белгілісі, оның үстемесі 9%-дан аспайды, дейді төрайым. 9-20-25 жеңілдетілген салымшыларға кезекте тұрмаған, но олардың ешқашан өзін баспаналы болмаған соларға жасап деп жасаймыз деп жоспарымыз бар. Редакциямызға 2 жылдан бері алтын алқасын алмай жүрген маңғыстаулық көпбалалы ана хат жазды. Бұл мәселе бойынша Ақтаудың әкімдігіне біз хабарластық, жауабын бірге тыңдайық. Аталған азаматша алтын алқасы мен марапаттауға құжаттарын ағымдағы жылдың 20 қаңтар күні тапсырған. Қазіргі таңда 19 қазан 2023 жылғы Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен алтын алқамен наградталды. Алқалар мен алқа кітапшалары келгеннен кейін салтанатты түрде табыстау рәсімін өткізетін боламыз. Менде әзірге осы. Сенбінің кешінде айнада жүздескенше.